Қазақ ұлттық өнер университетінде Абай Құнанбаевтың 135 жылдығына арналған концерт өтті. Дәстүрлі ән кафедрасының оқытушылары «Өнерпаз болсаң әр қалан» деп аталған бағдарлама ұсынды. Кішкентай да болса, сол кісінің мұрасын тану, білу, насихаттау әрбір ұрпақтың парызы. Сондықтан біз енді сонау 150 жылдықта тойындан куәсі болып едік. Сол кезде біраз әндерін келген қонақтарға айтып едік. Соны осы университетіміздің, колледжіміздің, мектептің балаларына соны білсін, аздаған тарихын айтайық деп, біраз айтылмаған әндерін айтайық деп, сол бүгінгі осы өзіміздің, менің өзімнің класымның балаларын дайындап әкеп отырым бүгін. Кеш бағдарламасына Абай Құнанбаевтың сирек орындалатын туындылары енген. Ұйымдастырушылар ұлы ойшылдың шығармаларын шырқап қана қоймай, олардың пайда болу тарихымен де таныстырды. Сондай-ақ бұл кеште әйгілі «Көзімнің қарасы» әнінің өңделген бірнеше нұсқасы тарту етілді. Бүгінгі өтетін концертіміз Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналған «Өнерпаз болсаң әр қалан» деген концерт. Ол Қазақстанның жаңағы мәдениет қайраткері, ерен еңбегі үшін медалінің иегері Сембаев Толғанбайдың сыныптық концерті. Бұнда Абайдың жаңағы көптеген жиі орындалмайтын әндері орындалады. Бірнеше әндердің, мысал үшін «Сегіз аяқтың», бірнеше түрі «Көзімнің қарасы» сияқты әндердің, тағы да басқа әндердің бұрын орындалмаған әндері орындалады. Концертте өнер көрсеткен әр студент Абайдың әндерін орындауда өзіндік шеберлігін көрсетіп, көрермендерді дәстүрлі вокал өнерінің шексіз мүмкіндіктерімен тамсандырды. Қазақстан Республикасы ұлттық музейінде Қазақстан суретшілер академиясының мүшесі, суретшілердің Еуразиялық гильдиясының мүшесі Айгүл Саитованың жеке көрмесі ашылды. Экспозицияға ұсынылған 40 жұмыс суретшінің сәуле, махаббат, үйлесім деген ұстанымын біріктіреді. Олар еркін сызық пен түстерді дәл тапқан шебердің интуитивті қимылымен толысып, шығармашылық құлшыныспен жасалған. Автор шығармашылығының ерекшелігі сол, туындыларын атаусыз қалдыруды жөн көреді. Картины мои, они независимо. Менің картиналарым күн мен түн, жыл мезгілдеріне қарамастан салына береді. Олардың атауы жоқ, себебі мен адамдардың сана шеңберін тарылтқым келмейді. Картинаға жақын келген әр адам өзіне таныс дүниелерді көре алады. Сондықтан әркім өзінше қабылдап, менің суреттерімнен өзінің қиялына жақын құбылыстарды байқайды деген сенімдемін. Адамдардың ойын шектемес үшін картиналарды қатаусыз қалдыруды жөн санадым. Айгүл Саитованың шығармашылығы көрермендерге рухани шабыт сыйлап, терапевтік әсер береді. Әлемге сергек әрі ықыласпен қарауға итереді. Айта кетейік, суретшінің бір тума туындылары Экспо 2017 кезінде Алматыдағы Ресей мәдениет орталығында, заманауи өнер залында және басқа да халықаралық деңгейдегі көптеген алаңдарда ұсынылған. Погодин атындағы орыс драма театрында Рэй Кунидің «Чрезвычайное семейное дело» спектаклінің премьерасы өтті. Қойылым режиссері Виктор Шалаев комедияны ұсыну идеясы бұрын пайда болғанымен, қойылым үнемі кейінге шегерле берді, дейді авторлар. Біздің өмір онсыз да қиындықтарға тола. Сондықтан адамдар күліп, көңіл көтерудің сирек мүмкіндіктерін жібермеуге тырысады. Мен Рэй Кунидің шығармаларын бұған дейін де бірнеше рет сахналаған болатынмын. Бұл жолы біз осы автордың ағылшын дәрігерлері туралы, олардың пациенттері мен отбасылық қызықты оқиғалары жайлы комедияны ұсынамыз деп шештік. Оқиға расымен де өте қызықты шыққан. Актерлердің шебер ойыны, жалын шашқан кекесін, көңілді әзілдер мен өмірде кездесетін таныс жағдайлар. Премьера сәтті шықты деп толық сенімен айтуға болады. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 13-ші және 14-ші желтоқсан күндері оқушылар сарайында Алматыдағы жаз мерекесінің қысқы фестивалі өтеді. 14-ші желтоқсан күні Номад Сити Холл ғимаратында империялық орыс балетінің гастрольдері басталады. 14-ші және 18-ші желтоқсан күндері Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық драма театрында «Примадонна» спектаклінің премьерасы өтеді.